Сәлеметсіздер ме? Мен Азаттық радиосының тілшісі Әсемгүл Мұхитқызы. Бұл репортажда Қытайдағы ұлты қазақ азаматтардың Қазақстанға визалау машақаты жайлы айтамын. Қазақстанға келгісі келетін ұлты қазақ, бірақ паспорты қытайлық азаматтар Үрімжідегі төлқұжат виза қызметіне барып, визаға өтініш тапсыруы керек. Бұл орталық тікелей Қазақстанның сыртқы істер министрлігінің консулдығына қарайды. Бірақ биыл сәуірден бері, яғни кейінгі 5 айда визаға құжат тапсыру кезегін алу қиындап кеткен. Шыңжаңнан Қазақстанға келген және келгелі жатқан бірнеше адам Азаттыққа сұхбат беріп, бұл виза орталығында кезек қымбатқа сатылып жатқанын айтты. Құжат тапсыру кезегіне ілігу үшін біз сөйлескен адамдар бір адамға 2000 юань, яғни қазіргі курспен 125 000 теңге төлейді. Сонда 3 кісі бар отбасы кезекке тұру үшін делдалдарға 375 000 теңге төлеу керек. Мен сөйлескен қандастар Қазақстанның Қытайдағы ресми орталығындағы виза кезегі қып-қызыл бизнеске айналғанына қынжылап. Қазақстанның сыртқы істер министрлігі бұған не дейді? Толығырақ репортаждан көріңіздер. Сол асығыс адамдар болса төте консулға кіргізіп күмбелін бітірем. Нөмірсіз бір паспорт 2000 юаньнан. Ең төмен болғанда тұр, бір адамға 2 мыңнан жасап берсең болады 2 мыңнан. Паспортты қолыңа бермейді. Мен ғой төте ішіне кіргізіп жұмысың бітіргенге жауаптым. Мына жазбаларды Азаттыққа Қытайдың Шыңжаң аймағында тұратын ұлты қазақ азаматтар жіберді. Мұнда Қазақстанға келемдеушілерге әлдекімдер ақшаға виза кезегін алып беруге көмектесемін деп жатыр. Атын атап, бет жүзін көрсетпеуді өтінген мына қытайлық азамат Үрімжі қаласынан Алматыға бір ай бұрын келген. Қазақстанға қоныс аудару жайлы ой балаларымның болашағына алаңдаудан туды дейді. Көшеміз деп шешкелі үй іші виза кезегін үлестіретін кезек бағдарламасымен алысқан. Сәті түсіп 24 сәуірде өзі кезекке ілінген, бірақ әйелі мен екі баласына кезек ала алмаған. Ар жағаласып, бер жағаластым, достар, басқа бір достарым айтады, оны мүмкін емес дейді, оны сатып жатыр дейді. Соны сөйтіп жүрген кезде айту, сол консулхананың қасынан келісті қойшайын дейді. Іздеп барып жүріп, жерде сататын бар екен сол. Қытай пұлымен 1500 юаньға сатып алдық сол. Екі балама әйеліме 4500 юаньға, Қытай пұлымен 4500 юаньға сатып алдық. Ақшасы жоқтар сатып алмайтын жүр сол жерде. Бүгін ашылады, ертең ашылады деп өзін өзі алдап. Ол мүмкін емес, ақшаға сатып алады. 99% ақшаға сатады. Оның айтуынша, кезек сататындарды табу қиын емес. Олар WeChat әлеуметтік желісінде не консулдық маңында өріп жүреді дейді. Ақшасына келіссең, қалған шаруаны өзі тындырып береді. Қытайда бауан деп қояды ақырына. Соған кіріп, паспортты әкелдет, бердік берсек, соны компьютерге басып, нөмірімізді шығарып берді. Баяғызына шығарып берді. Ол 2-3 күн бұрын сатып кеткен нөмір. Сол күннің нөмірі деп шығарып берді. Қазақстан консулдығына қарайтын орталықтың визаға тапсыру кезегін үлестіру жексенбі сайын онлайн жүреді. Сейсенбі, сәрсенбі, жұма, сенбі күндеріне әр күнге 120 нөмірден беріледі. Қытайдағы танымал мессенджерлерде Қазақстанға виза аштыру да саудаға салынып жатыр. Делдалдар қызметін ашық жарнамалауға көшкен. Виза аштыратын адамдар болса, хабарласыңыздар, 20 күнде қолға тиеді. 19 маусымда консулға төте кіріп, виза аштырам деген адамдар болса, тезірек хабарласыңыздар. Нөмірлер шектеулі, үлгеріп, виза аштырып алыңыздар. Үрімжіден визаға кезек алып, виза ашып береміз. Кезексіз төте кіріп, тез виза ашып береміз. Мен қазір Қытайдың Алтай аймағында тұратын азаматпен де тілдестім. Ол да Қазақстанға келу үшін виза кезегін сататын адамға жүгінуге мәжбүр болған. Делдал екеу ара әңгімеде ақшасына келіссең, бәрі тез бітеді дейді. Қай күнде болса да бола бере ма, төте барып кене консулдан ала бере ма, жоқ әлде денаудан не алып бересіздер ма, нөмір алып бересіздер ма? Жоқ, мен төте кіргізем, паспорттың бірінші бетін ақшаны жібересің. Сонсоң бәлен күнге деп орналастырам. Бүгін орналастырсам 18-не. Сонсоң 17-ші жылға келесің. 18-ші жылға таңертең түске шейін бітіріп қайтасың. Ана жоқ, сол арқылы адамдар арқылы алатын болдым. Ол адамдар ба? Енді осы 18-ші жылға келіңдер деп айттым. Мен сол 18-ші жылға барам, қазір сол менің ағам семьясымен, бала шағасымен сол консулдың алдында әзір жүр, олар сол жерде барлық көп жүр. Қанша адам? Жалпысы бір семья бала шағасымен 4 адам. Қанша юан сұрап тұр сонда ол кісілерден? Басында 2 миллион деп айтқан, қазір 1500 юан. Осы 1500 юан деп тұр. Сонда бас басына 1500-нан
6 миллион бар. Я 6 миллион сурапты. Төлөгөн жоксуздар акчаны азыр или колма-кол береме? Калай ол жүрөт? Бул акчасын төлөп, сусун паспорттун биринчи бетин мына фото карт жүрөт баягы. Мен тасаң, шо 18-19 числа келди. Сусун билмейм эми калай билет экен. Асыл башкалардан сурасаң, шо 18-19 числа сугуну баргандан кийин Osa'dan kim deyip, so, pasportta adım boyunca şakırasla etken, so, kev deyip, şiara vizeler şakırmak gene, vizesini toltırk mesin beresler bu. Atısına, nelerin toltırk gene. Aldap ketet deyip, korkpaysızlar mı? Misal, aldanıp kalatınlar bar şıkar onday. Step berem, etip berem. Ya, aldap ketet deyip, kapı köp, endi, ala etamız, endi, odan basına bize çıkar, jol, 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 jol. Ерік кезек бағдарламасына кіру қиындап кеткенін айтады. Оның сөзінше, кейінгі уақытта кезек үлестіретін қосымша ашылмай, жиі қатып қалатында болған. Сәті түсіп кірген күннің өзінде тетікті басып үлгеру қиын дейді. Бәріміз ол кезек аратудан мөлшермен 4 сағат бұрын дайындалып, интернет жақсы істеттен жерде отырып телефонымыздың бәрін бәрі сөндіріп тастап, тек осының ғана алаш деп соған не қыламыз ғой, былайшыдан соған таласамыз. Шай, әр жексенбі сайын бүкіл туыс туғанымызбен қосылып, 60 қанша адам бір бұрып адам болып, 60 қанша адам сол бір екі адамға кезек ала алмадық. Сосын екі жағаласты ала алмадық. Соңынан сұрастырып көрсек, бұны жоғары жақта осы системаны істеп отырған адамдар күніне 120 адам таратылатын болса, соның 100-ін өздері басып қалып, былайша айтқанда тек 20-сын ғана таратып, қалған 100-ін сатып отыр екен. Ерік Қазақстанның Пекиндегі елшілігіне хабарласып, осы жайтқа шағымданған. Онымен сөйлескен дипломат бәрін тексереміз деген, содан бері 20 күн өтсе де хабар жоқ дейді. Қытай қазақтарына Қазақстанға виза алудың қиындығы бұған дейін де кезіккен. 2011 жылы виза кезегіне тұру қиындап, мыңдаған адам апталап, кейде айлап виза күтуге мәжбүр болған шақта, жергілікті белсенді азаматтар бастамасымен WeChat желісінде осы кезек бағдарламасы іске қосылған. Оны әзірлеген Ақытбек Шеризатұлы қазір Астанада тұрады. Ол визалу машақатын жеңілдету үшін жасалған қосымша әлдекімдердің табыс көзіне айналғанын естідім дейді. Алдыға 120 адам болып көрінеді, арт жаққа 40 адамға ғана мүмкіндік беріп қоясыз, 80 адам кіре алмайды. Тек қана 40 адам ала алуы мүмкін, бірақ сізге алдыңғы жақтан 120 болып көрінеді. Мүмкін, мүмкін, техникалық жақтан мүмкін. Техникада мүмкін емес нәрсе жоқ. Ғой, программада қаттық болса, басып алу мүмкін. Екіншісі, әдейі программаны басқарып отырған адамдар солай ағаттық жасап қоюы мүмкін. Ал программада ағаттық болып, басқалар басып алғаны байқалса, программистер оны дереу алдын алып, қайтадан жаңартып отыру керек. Бірақ байқасам, онда жаңартпайды. Бір адамдар мүдделі болып отыр соған. Қытайдағы этникалық қазақтарға Қазақстан визаны бір жылға береді. Азаматтар осы құжатпен елге 3 мәрте кіріп шыға алады. Визалаудың әуре сарсаңын жазып жүрген журналист Қалиақпар Үсенханұлының сөзінше, пандемия шектеулері алынғалы кезек алу бизнеске айналған. Бір жылға берілетін Қазақстан визасын қоныс аударуды көздегендер, азаматтық алуға бекінгендер, осы жақта кәсібі бар бизнесмендер мен баласын Қазақстанда оқытқысы келетіндер алады. Бірақ Үсенханұлының сөзінше көбі Қазақстанның Үрімжідегі төлқұжат виза орталығына кезек ала алмай, ақыры делдалдарға орнады. Алданып қалғандар да аз емес дейді. Мойынды төлей салып, 6000 теңгені төлей салып, өшіретті алып, тез келе қалатын болса, оған әңгімеде айтпас едік бізде. Әйтеу кеп алдың ғой, 6000 теңгені осы жерден көше сыпыртаңда тауып аласың ағайынды. Бірақ өкінішке орай, қалтаға үлкен салмақ болудан бұрын бұның жүйкені тоздыратын, уақытты жейтін, көптеген кедергі болатын жақтар болып тұр. Алданып қалып жатқандар бар. Бұл кедергі қолдан жасалған әрі үлкен кедергі де емес. Егер біздің сыртқы істер министрлік тапсырма беріп шешем десе шешіп жіберетін әңгіме ғой. Ол бір шешілмейтін әңгіме болса, бізде министрліктің басына ауыртып хат жазып былай көтермес еді. Егер Қазақстанның визалық паспорттық орны жұмыстары делдалдармен ешқандай қатысы байланысы жоқ болса, онда жаңағы визастырып жүрген жігіттер кезексіз очередь алып береміз, кезексіз кіргізіп береміз, 5 күннің ішінде аштырып береміз дейтіндей қандай правосы бар, олар Тоқаевтан тіке хат алған ба, қалай кіргізіп жүр. Делдалдар жеке делдалдар ішіндегі адамдармен тіл табысып алған. Мүмкін бастығы білмейтін шығар, консолды басқарып отырған адам білмеуі мүмкін. Бірақ кез келген қол астындағы біреу байланыс жасап алған болса, ол деген бизнес.
Azattık кезекті саудалап отыр деген Үрімждегі төлқұжат виза қызметіне бірнеше мәрте хабарласты. Алайда Сыртқы істер министрлігінің сайтында көрсетілген 3 телефон да жауап бермеді. Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров кезек сату мәселесін естіген, бірақ оған қызметкерлердің қатысы жоқ дейді. Қызметкердің саны аз, адам көп. Кезекті реттеу админге несе мүмкіншілік жоқ, техникалық мүмкіншілігі. Тек қана кезекті тұрған адамның тізімін ғана шығарып салады. Ол тізімге қарамастан бар ма кезекте, жоқ па кезекте адамдар келіп тұрып алады екен. Таң атпай. Адам көп. Сосын енді арасында үлкен кісілер бар, сол Үрімшіде үйлер жоқ, тұратын жер жоқ. Адамдарға енді кішкене көңіл бөлінеді. Анау шалғай жерден келіп бірнеше күн күтіп отырмайтындай визаларын тездетіп береді, бірақ кезектен тыс ешкімді қабылдамайды. Сонда визалық кезекті сатып атқан кім өз ақырында? Ешкім сатып атқан жоқ. Егер сатып жатса, мүмкін өздері алаяқтық жасап жатқан шығар, бірақ біздің паспорт визалық қызметтің қызметкерлері өз жұмысын уақытында беруге, визаны уақытында беруге тырысып жатыр. Сатылып жатқанын естіп отырсаңыздар, консулдықпен хабарласып, ол жақта осындай жағдай болып жатыр деп сұрадыңыздар ма? Сұрадық, тексердік те расталмайды. Біздің консулдар егер сататын болса, баяғыдан жұмыстан кететін еді. Ондай іс-әрекет не қылады? Айлығы жақсы. Қазір біз басшылықтың алдында бұл мәселені көтеріп жатырмыз. Мүмкін консулдықтың қызметкерлер санын көтерерміз, немесе уақытша жұмысқа жібереміз осы жақтан, орталықтан. Бірақ бұл мәселені шешуге тырысамыз. Айбек Смадияров кезек сатуға консулдық пен оған қарайтын орталық қызметкерлерінің қатысы жоқ десе де, азаттық сөйлескен азамат кезек саудасы тікелей орталық өкілдері арқылы жүріп жатқанын айтады. Кірген кезде оң жақтағы екі қызға барасың, сол жаққа бармайсың. Оң жақтағы, сол жақтағы сатып кетеді. Оң жақтағы екі қыз сатпайды. Айтады, жәнте виза кіргізетін адам. Мен сол 1000 берейін десем, біз 1000 апарсақ алмайды дейді. 1300 қып, 200 пайдасын біз аламыз, 1300-ді апарсақ сонда. Ала дейді бізде, ана, ішінде көкелерін деп қояды осы Қазақстанның адамдар ғой негізі. 1000 ішіне азырақ апарса лақтырып жүр екен ақша. Көп апарса сонда алады екен. Азаттық сөйлескен кейіпкерлер кезек сату әлі де жалғасып жатқанын айтты. Бірақ бұрынғыдай сауда қызып тұрған жоқ дейді. Делдалдар сенімді адамдармен ғана жұмыс істеуге көшкен.